Екібастұздағы проблемалы лифттер бір аптаның ішінде қалпына келеді. Төтенше жағдай кезінде дәл осы көтергіштердің мәселесі ушығып кеткен. Еске сала кетсек, Кеншілер қаласында 321 көтергіш бар, оның 316-сы қалыпта жұмыс істеп тұр. Екібастұз әкімінің сөзінше, төтенше жағдай кезінде электр жүйесіне өте көп жүктеме түсіпті. Сондықтан кейбір көтергіштердің қозғалтқышы жанып кеткен. Ал қалған көтергіштерді қызмет көрсетуші мекеме қауіпсіздік үшін тоқтатып тастаған. Тағы үш лифтіге жөндеу керек. Қозғалтқыштарға тапсырыс берілді. Бір аптаның ішінде аяқтаймыз деп отырмыз. Келесі аптаның сәрсенбісінде барлық лифт іске қосылады. Уәде, уәде, бірақ бұл жерде барлығы қала әкіміне байланып тұрған жоқ. Бөлімдер мен басқармаларда қызметін толық атқару керек, деді аймақ басшысы. Мен екінші және үшінші топтағы мүгедектер саны қанша деген сұраққа жауап ала алмадым. Олар қанша уақыттан бері лифтсіз қалды? Қозғалтқыштарды уақытша ала тұру үшін Павлодар, Ақсу қалаларымен хабарласқандарыңыз бар ма? Лифт мәселесі коммуналшыларға тиесілі болса да, бұның шешілуіне әуелі әлеуметтік сала мамандары мүдделі болу керек, деді әкім. Жанасыл Серікбол, Артур Поляков, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат, Екібастұз қаласынан.